Алла тағала өзінің құлдарына тартып өткен нығметтері сансыз. Төбеміздегі күннің жылу шашуы, түнгі аспандағы айдың жарығы да Алла тағаланың құлдарына берген сансыз нығметтерінің қатарына жатады. Қарап отырсақ, барлығы да адам баласының игілігі үшін жаратылған. Ал қасиетті Құран-ы Кәрімде жазылған адамның денсаулығына пайдалы жеміс-жидектерді сіз білесіз бе? Зәйтүн. Ол Алла көктен су түсіреді. Кейін сол сумен әр алуан өсімдікті, топыраққа көмілген тұқымын жарып шығарамыз. Құрма ағашының бүршігінен салбырап өскен шоқ-шоқ құрмалар, сондай-ақ бір жағынан бір-біріне ұқсайтын, екінші жағынан мүлдем ұқсамайтын бір топырақтан һәм бірдей минералдармен қоректенгеніне қарамастан, түрі, түсі, иісі және дәмі жағынан әр алуан жүзім, зәйтүн, анар бау-бақшаларын өсіреміз. Бұлардың әрқайсысының жемісіне жаңа өніп өскенде, яғни шекі кезінде, һәм толықсып піскенде зер салып қарашы. Әрине, мұның бәрінде иман ететін қауым үшін айқын дәлелдер, айдан анық белгілер бар. Әнғам сүресі 99 аяттан үзінді. Зәйтүн жүректің қызметін реттеп, қан айналымын қадағалауға көмектеседі. Сондай-ақ артық салмақпен күресуге таптырмас ем. Банан. Олар жеміс салмағынан бұтағы иілген, тікенсіз шие ағаштарының және шоқ-шоқ болып үйіса біткен банан ағаштарының созылып жатқан кең аясында һәм сарқырап аққан сулардың жағасында болады. Уақиға сүресі 28-33 аят. Бананның денсаулыққа тигізер пайдасы өте орасан. Бүйрек қызметін жеңілдетеді. Түрлі ішек ауруларына шипа. Ракпен күресте, метаболизмде таптырмас ем. Анар. Екеуінде де алуан түрлі жемістер, соның ішінде құрма мен анардың түр-түрі бар. Уақиға сүресі 68 аят. Анардың дәні де, қабығы да, шырыны да дертке дауа. Ағзаның ауруларға қарсы күресуіне жол ашады. Қант диабетін болдырмайды, холестеринді реттейді. Рак клеткаларының дамуына жол бермейді. Жүрекке де ем. Інжір. Інжірге және зәйтүнге серт. Тин сүресі 1 аят. Інжір талшықты өсімдіктердің қатарына жатады. Бұл әсіресе жүрекке, сүйектердің мықтылығына, ас қорыту жүйесіне көмектеседі. Қанды, ішектерді тазартады. Құрма. Сондай-ақ жерден жайқалған құрма мен жүзім бау-бақшаларын өсіріп, қайнар бұлақтар шығарамыз. Сол өсімдіктердің жемістерін құлдарымыз өздеріне өмірлік азық қылсын дедік. Олар мұның бәрін өз қолдарымен жасаған жоқ. Олар сонда да шүкіршілік етпей ме? Ясин сүресі 34-35 аяттар. Ағзаны тазартып, рак, жүрек ауруларының алдын алады. Есе сақтау қабілетін жақсартады. Жоғарғы қан қысымының жұмысын қадағалайды. Сүйектерді қатайтып, холестеринді де реттейді. Баланың өсуі мен дамуына, ой өрісінің жетілуіне ықпал жасайды. Жүзім. Алла сол сумен сендер үшін егіндерді, зәйтүн, құрма һәм жүзім бақтарын және әр алуан жемістерді өсіреді. Шүбәсіз, осының бәрінде ойланатын қауым үшін өте маңызды бір белгі, бір ғибрат бар. Нахл сүресі 11 аят. Жүзімді көбіне бас ауруларына пайдаланады. Көздің көру қабілетін жақсартып, астма ауруларына да шипа етеді. Сондай-ақ, ағзадағы зиянды микробтардың көзін жойып, теріні жақсартады. Шаштың жиі түсуіне де қарсы қолдануға болады. Сонымен қатар, қасиетті Құран аяттарында балда шипа бар екендігі айтылған. Раббың бал арасына былай деп уақи етті. Таулардан, ағаштардан және адамдар салған күркелерден өзіңе ұя жаса. Сосын әртүрлі жемістермен қоректеніп, Раббыңның саған жайылуға жеңілдеткен жолымен жүр. Араның қарынан түрлі түсті бал шығардық. Әлбетте, мұнда ойланған қауым үшін ғибрат жатыр. Нахл сүресі 68-69 аяттар. Исламда адам және оның денсаулығы маңызды рөл атқарады. Денсаулықты сақтау тек күтініп дәрі-дәрмек пайдалануда емес. Оны түрлі арам етілген нәрселерден қорғау керек. Ал ауруға шалдыққан жағдайда қасиетті Құран-ы Кәрімге жүгіну біз үшін
міндет